Осыдан 10 жыл бұрын Алматыда ғой, бір клубқа барамын, «Хард Рок» деген клубқа барамын. «Хард Рок» білесіңдер ма, естеріңде ма? Шалдар, барсыңдар ма? Жақсы жер еді, тие берсін, ә, күшті. Бүйтіп кіріп келсем, қарасам, араб тұр бір. Мен как раз Америкадан келген кезім ғой, достарым арабтар, қасына келемін. «Hey, what's up, where you from?» – деймін ғой, «Қай жақтан боласың?» Маған қарайды ана араб, бүйтеді ғой, прикинь. Мен араб қараймын да: «Ей, I'm not selling you drugs, I just want to know where you from», – деймін ғой. Пис айттым ба? «Е, наркотик сатып отқан жоқ, қай жақтан екенін білейін просто», – десем, и «Пошел нахуй» дейді да бүйтіп. И бүйтіп қарап отырамын, мен достарым бүйтіп сүйреп алып кетеді ғой, короче. И 10 жыл өтті, короче, әлі күнге дейін сол ситуацияны ойлаймын ғой. Бүгін ойладым ғой до того. Еще ойлаған, ладно, еще басыңда ответ бересің ғой анаған бүйтіп: «Yeah, you know where you at?» Е, шаңыраққа қарады ол. 10 жылда арабша үйреніп алдым ғой тоже. «Әл хайуанат» деп.